Қош келдіңіздер, қыздар. Жиналып жатыр екен, барлықтарыңызға қош келдіңіздер. Сәлем, Гауһар ханым, халіңіз қалай? Қазір қосыла берсін барлық қыздар. Сосын өзіміздің бүгінгі тақырып микс-марафон жайлы болады. Барлықтарыңызға түсіндіргім келіп отыр. Көп қыздардың арманы тез-тез салмақ тастау. Сол себепті осы марафонды ұсынғым келіп отыр. Еткен алда 22 наурыз келе жатыр. Сол 22 наурызға дейін 8 күннің ішінде жақсы салмақта сайтын боластар. Барлығы кірсін, я? Сосын бастаймыз, қыздар. Сәл күте тұрыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер. Кімге, қандай жаңағы тақырып, қызықты жазыңыздар. Міндет түрде осы тікелей эфирларда айтатын боламын барлықтарыңызға. Сәлеметсіздер ме? Кіріп жатыр екен. Сәлеметсіз ба, Мөлдір ханым, Мелоди ханым, Гауһар ханым, бетім қатты әжім дейді. Бетіңіз әжім болатын болса, не үшін себебін байқаңыз да, сіздің бетіңіз құрғақ па, теріңізге байланысты. Жаңағы, мен айттым ғой, бетке массаж жасау керек, күнделікті күтім керек бетке. Сонда ғана шынымен де жай, енді бірден нәтиже көрмесеңіздер де, жай-жай нәтиже көретін боласыздар, қыздар. Кокос майымен жаңағы бетіңізге массаж жасасаңыз да болады. Бетке массаж жасағанда, қыздар, тек қана мына бетті былай, иә, мысалы, былай осы жерге әкеп қоюға болмайды, немесе былай мына жерге әкеп қоюға болмайды, өйткені мына жерде ертең складкалар пайда болады. Міндетті түрде мына былай жасайсыздар ғой. Сосын мына лимфа узелдарға алып келулеріңіз керек. Былай мына артық жидкостьті былай сүрдіңіздер, иә? Сосын былай мына мойынға дейін алып келесіздер. Мына жерден былай мына қолтықтың асты бар ғой, сол жаққа дейін шығарып тастауларыңыз керек. Сол жерден артық жаңағы суларыңыздың барлығы терімен бірге шығып кететін болады, қыздар. Ұмытпаймыз. Қалай дұрыс массаж жасау керек, қалай маска жасау керек, менің YouTube каналымда барлығы бар, қыздар. Көріп, дұрыс жасап үйреніңіздер. Мен қайта-қайта оны жасай бермеймін, өйткені бір рет көріп алған адам тез жаттап алады да, сосын күнделікті өзінің өмірінде қолданатын болады, қыздар. Арықтау үшін не істеймін айтыңызшы дейді. Бір аптаның ішінде 6 кг салмақ тастағым келеді дейді. Міндетті түрде айтамын, күтіңіз. Бүгінгі эфир не жайлы дейді. Бүгінгі эфир, қыздар, жаңағы микс марафоны жайлы болады. Яғни, бүкіл менің өтіп жүрген барлық марафондарымды жинаймын. Жинаймын да сіздерге тек жаңағы мяса дейді ғой, керегін ғана беретін боламын. Артық ештеңе болмайды ол жерде. Қыздар, мен түсіндіре берейін, я? Сағат 7-ден 44 кеткен екен, ештеңе етпейді. Кейін қыздар өздері эфир сақталатын болса, көріп алатын болады. Бүгінгі тақырып микс марафон. Қыздар, микс марафоны дегеніміз, яғни 8 күндік марафон болады, я? Бұл марафон кімдерге арналған? Бұл марафон тез салмақ тастағысы келетіндерге арналған. Бұл марафон жаңағы 30 күн шыдай алмайтын, тез срыв жасап қоятын қыздарға арналған марафон болады. Бұл марафон, мына алда мейрамдар келе жатыр ғой. Осы мысалы 8-ші наурыз болса, енді алда 22-ші наурыз ғой, 22-ші наурызға дейін минимум жаңағы 5 кг салмақ тастағысы келетін қыздарға арналған марафон, қыздар. Бұл марафонда не болады? Яғни микс дегеніміз әр түрлі менің өтіп жүрген марафонның барлығының жиынтығы. Міндет түрде сіздерге, қыздар, 30 күндік меню берілетін болады, яғни ПП меню. 30 күнді түгел аласыздар. Басында 8 күн бойы осы ПП менюді ұстанасыздар, ары қарай өздеріңіз уже үйреніп кетесіздер. Ары қарай өздеріңіз де жалғастыра берсеңіздер болады. 8 күннің ішінде барлық жаңағы күнделікті жасайтын жаттығуыңыз, иә, күнделікті мен сіздерге беретін мотивация, соның барлығын алып, жинап-жинап, шынымен де ары қарай өздеріңіз жалғастырып кететін боласыздар. Осы 8 күннің ішінде жақсы нәтиже көрсететін боласыздар барлықтарыңыз, қыздар. 30 күндік ПП меню беріледі. Сосын 10 күндік детокс меню беріледі. Детокс меню берілгеннің өзінде, қыздар, сіздерге смузиді қалай жасау керек екенін, иә, қай кезде сіздер жаңағы артық салмақ қосып алмайсыздар, соның барлығы
балаларға айтылатын болады. Смузи меню берілетін болады қыздар. Мына жерде маған сұрақ қойып жатсыздар ма? Мен көріп жатқан жоқпын. Мен мына комментарийді өшіре тұрайын, я қыздар, сұрақтарыңыз болса, мына жерде сұрақ белгісінің жанына қойып, өздеріңіз сұрай берсеңіздер, мен көремін, міндетті түрде барлықтарыңызға жауап беретін боламын қыздар. 10 күндік детокс меню берілетін болады міндетті түрде, 30 күндік ПП меню берілетін болады. Сосын білесіздер, я, мен вакуум курсы бар менде. Вакуум курсында осы микс жаңағы марафонына қосатын боламын. Яғни 6 күндік вакуум курсы сіздерге 6 күн бойы беріліп отыратын болады. Сіздерге өзім вакуумды қалай дұрыс жасау керек екенін, я, видео урокпен өзім сіздерге үйрететін боламын. Күнделікті оның әр түрлі техникасы бар қыздар вакуумның. Егер сіздер вакуумды дұрыс жасамайтын болсаңыздар, жаңағы опущение матки деп айтып жатамыз ғой, вот сондай салдарға ие болып қалуларыңыз мүмкін. Сіздерде де сондай проблема болып қалуы мүмкін қыздар. Алдын ала, оның барлығының алдын алу үшін міндетті түрде күнделікті вакуумды дұрыс жасау керек, иә? Сосын жаңағы іштеріңіз салбыраған іштеріңіздің барлығы өз қалпына келетін болады. Сіздер осы 8 күннің ішінде бүкіл вакуумды үйреніп шығасыздар. Алдағы уақытта сіздерге ешқандай тренердің де қажеті болмайды, өзім үйрететін боламын, бүкіл техникасын көрсететін боламын. Сосын бүкіл жаңағы детокс, қалай асқазанымызды, қалай мына денсаулығымызды жақсартамыз, иә? Соның барлығы мен сіздерге үйретіп көрсететін боламын. Яғни смузи ішу арқылы, дұрыс тамақтану арқылы сіздер бүкіл асқазандағы жаңағы ішіміздегі артық шлактан, артық токсиннан, артық тұздан, артық судан құтылатын боласыздар. Соның өзінде сіздер бастапқы осы 3 күннің ішінде где-то 3-4 кг салмақ тастайтын боласыздар. Вот представляете? Вот сондай жақсы нәтижеге сіздер шынымен де осы микс марафонда жететін боласыздар. Ертең жағы 22 наурызға дейін кәдімгідей сіздерде объем кететін болады. Өйткені бұл жағы микс марафонда міндетті түрде жаттығулар болады қыздар. Күнделікті вакуумды таңертең жасаймыз, я, дұрыс жасап үйрететін боламын. Сосын күнделікті ПП менюді ұстанатын боламыз. Арасында, я, жаңағы мен сіздерге ескертетін боламын, салмақ тұрып қалған жағдайда, я, мысалы сондай жағдайлар болады ғой. Сол кезде мына детокстың менюін қосып жіберсеңіздер болады. Яғни күнделікті жаңағы смузи ішу арқылы, я, сіздердің салмақтарыңыз одан әрмен түсетін болады. Жайлап-жайлап бір күні 100 грамм кетсін, бір күні 200 грамм кетсін, я? Бір күні 50 грамм кетсін. Ең бастысы сіздерде жағы өзгеріс, салмақта өзгеріс болса болғаны, ары қарай жылжыса болғаны, демек сіздерде метаболизм, яғни ас қорыту процесі өте жақсы жұмыс жасап жатыр деген сөз. Ал мүлдем тұрып қалатын жағдай, ол өте сирек кездеседі, да? Сіздерде жаңағы ондай жағдай болатын болса, осы детокс менюін ұстанатын болсаңыздар, әрі қарай да сіздерде салмақ түсе бастайтын болады. Ең бастысы, бұлай ойламау керек ешқашан. Менде кеше мысалы 500 грамм салмақ кетті, неге бүгін 100 грамм салмақ кетті деген ой сіздерде болмау керек қыздар. Әрдайым вот 50 грамм тастасаңыздар да, 100 грамм тастасаңыздар да, Аллаға шүкір, менде сәл де болсын салмағымда өзгеріс бар ғой. Ең бастысы мен салмақ қосып жатқан жоқпын ғой, ең бастысы менде салмақ түсіп жатыр ғой деген сіздерде бір ой болу керек. Әрдайым позитив ойлауларыңыз керек қыздар. Вот сонда ғана шынымен де сіздерде салмақ та түсетін болады, өмірлеріңіз ғажап болып жақсы жаққа өзгеретін болады. Егер сіздер әрдайым позитив ойлайтын болсаңыздар, салмақтың түсуі тез болады, жылдам жүретін болады қыздар. Оны алдағы уақытта осы 8 күннің ішінде шынымен де өздеріңіз байқап көретін боласыздар. Сосын қыздар, жаңағы мен сіздерге әрдайым айтып жүремін, я, ПП тамақты қалай дайындау керек, я? ПП тамақ дегеніміз не? Көп адамдар түсінбейді. Ол дегеніміз жаңағы тек күріш жеу деп ойлауы мүмкін, тек гречка жеу деп ойлауы мүмкін, да, тек айран ішу деп ойлауы мүмкін. Осы дұрыс тамақтану, осы салмақ тастау деп ойлайды. Жоқ қыздар. Дұрыс тамақтану деген қандай да бір тамақ жасайсыз қой, соның барлығын дұрыс әдіспен, дұрыс тәсілмен жасау. Яғни сіз мысалы жаңағы палауды алайық, иә, палауды алғанда сіз палауды дұрыс емес тамақ деп мысалы ойлайсыз, иә. Егер сіз палауды дұрыс маймен жасайтын болсаңыз, иә, мультиваркаға жасайтын болсаңыз, дұрыстап жасайтын болсаңыз, онда сізде оны жеген кезде сізде артық салмақ қосылмайтын болады. Вот шынымен сіздерге пайдалы майлар қандай майлар екенін толық айтатын боламын осы марафонда. Жаңағы дәрумендер, иә, мысалы сіздер күнделікті дұрыс тамақтанып жүргеннің өзінде қазір көктем мезгілі болғандықтан сіздерге қосымша дәрумендер ішіп жүру қажет. Мысалы айтайық та, мен
Нұрсұлтан қаласында тұрам, я? Менің қаламда күн жоқ. Күн жоқ. Мысалы, 360 күн болатын болса, 365 күн болатын болса, бір жылда бір 60 күнде ғана күн болуы мүмкін. Қалған 300 күнінде бізде всегда пасмурно, всегда қар жауады, жаңбыр жауады. Сондай бір күнсіз жағы қалада өмір сүріп жатқан жағдайымыз бар. Бізге Д дәрумені өте аз. Бізге жетіспейді, біз күннен алуымыз керек ол Д-дәрумен. Ал біз профилактика ретінде, өзіміздің денсаулығымызды жақсарту ретінде, біз Д-дәрумен күнделікті бір жағы капля дейміз ғой, бір тамшыдан күнделікті ішіп жүретін болсақ, иә, онда бізде дефицит жағы Д-дәруменіне болмайды. Яғни Д-дәрумені жоқ болса, мысалы, сіздің жағы ағзаңызда жоқ болатын болса, онда қандай аурулар пайда болуы мүмкін, я, мысалы? Д-дәрумені жоқ болатын болса, сіздің ағзаңызда, яғни рахит ауруы болуы мүмкін. Мысалы, денеңіз жағы адам қартайған сайын, я, жасы ұлғайған сайын, одан сүйектерінің қақсауы пайда болады. Немесе бір жерге құлап қалса, сүйегі тез сынып кетуі мүмкін, я? Балаларға да сол үшін, балалардың толған кезде өте нәзік болады ғой балалар. Не үшін оларға болғаннан бастап Д-дәрумен береді. Өйткені балалардың сүйектері жаңағы тез сынғыш келеді да, оларға егер Д-дәрумен бермейтін болса, алда өсіп келе жатқан жаңағы организмді осы сүйегімен арқа позвоночник бар ғой, иә? Соның жаңағы қисайып кетуі, бүкірейіп қалуы, немесе аяғының қисайып кетуі, иә? Өйткені біз аяғымызбен басқан кезде бүкіл денеміздің нагрузкасы осы аяққа түскен кезде біздің аяғымыз қисайып кетуі мүмкін, егер Д-дәрумен ішпейтін болсақ, қыздар. Күнделікті профилактика ретінде оны ішіп жүрсеңіздер, ешқандай зияны жоқ. Ең бастысы өз жаңағы нормасымен қабылдап отыру керек. Дәл сол сияқты, мысалы, балықтың майын алайық та, балықтың майы, рыбы жир, иә? Ол май бізге пайдалы май болып келеді. Күнделікті бір таблетка болсын, өзінің нормасы бар, қыздар. Мен жаңағы теледәрігер деген бағдарламаны көретін болсаңыздар, сол жерде мен шығып тұрамын, сол жерде де айтқан болатынмын, күнделікті нормасы қанша екен, соның барлығын мен сол жерде түсіндіріп берген, егер қаласаңыздар, көріп алсаңыздар болады өздеріңіз үшін. Және де, мысалы, сіздер жаңағы С-дәрумені, иә, С-дәрумені ағзада жоқ болатын болса да, мысалы, білесіздер, цинга деген ауру пайда болуы мүмкін. Цинга деген жаңағы сіздердің мына тістеріңіз, иә, мына тістеріңіз сынғыш келіп, тістеріңіз құрттап кетіп, қандай да бір жаңағы иммунитет түсіп кетіп, тез грипп, вирус, бактерия соның барлығын тез жұқтырып алуларыңыз мүмкін. Қазір білесіздер, коронавирустың уақыты, мезгілі, сондай жағдай, барлығы вакцина алып жатыр, иә. Сол кезде сіздер осындай жағдай кезде витамин С-ны қабылдамайтын болсаңыздар, я, мысалы, осы дұрыс тамақтану арқылы жаңағы дұрыс продуктлардан, я, дұрыс тағамдардан алып отыратын болсаңыздар, тіптен жақсы. Ал егер ондай тағамдар сіздің үйіңізде жоқ болатын болса, немесе сіздің қалаңызда жоқ болатын болса, онда міндетті түрде дәрумендерді қабылдап жүру керек. Профилактика ретінде, қыздар, ұмытпаңыздар. Оның барлығын мен толықтай осы микс марафонда үйрететін болам, түсіндіретін болам, барлығын досконально сіздерге айтып беретін болам. Сосын, қыздар, мотивация. Жалпы, қыздар не үшін марафонға қатысады? Мотивация алу үшін. Негізі, қыздар, мотивацияның барлығын сіздер өздеріңізден іздеулеріңіз керек. Дұрыс тамақтану марафонын жүргізетін адамдар, олар сіздерге менюді дұрыс құрап беруі қажет. Және де сіздерге жол көрсетуші болуы қажет. Күнделікті қалай дұрыс не істеу керек? Бізге артық салмақтан арылу үшін, немесе артық жаңағы салмақ шынымен де қосу үшін, немесе салмақты бір қалыпта ұстап тұру үшін қалай дұрыс тамақтану қажет. Соның барлығын үйретіп отыратын адам ол осы марафон жүргізетін адамдар, иә. Ал сізге жаңағы тек мотивация беріп, тамағы дұрыс болмаса, жаттығу дұрыс болмаса, да, мысалы, сіздерде тек қана жаңағы мысалы, 30 күн күріш жеп, міні күрішің саған деп былай беріп қойып ұстап отыратын болса, онда сіздерде бір айдан соң да, мысалы, ертең өздеріңіздің денсаулықтарыңызда проблема болып кетуі мүмкін, қыздар. Соның барлығын жақсылап түсініп, иә, мысалы, міндетті түрде жаңағы медициналық білімі болу керек ол адамның, иә, жаңағы марафон жүргізіп отырған. Немесе қандай да бір дипломы болу керек осы салада, иә. Тек қана сертификатты алып қойып қана отырудың қажеті жоқ. Міндетті түрде білім болса, шынымен де сіз ол адамнан жақсы нәтиже көре аласыз. Ал тек қана отырып алып, маған мотивация бер деп отырудың ешқандай сіздерден нәтиже шығара алмайсыздар ондай жағдайда. Ол адам айта беру
біреу мүмкін ай бит ай сит ай үйтсең мынандай болады ай бүйтсең мынандай болады деп айтып отыра беруі мүмкін. Сіз сол уақытта ғана салмақ тастауыңыз мүмкін, егер ал ол адам кетіп қалған жағдайда, иә, бір айдан соң қайтадан сіз жаңағы бір ай бойы мысалы диета ұстап ертең қайтадан салмағыңыз жайлап қосыла беретін болады. Өйткені не үшін? Өйткені ол адам жаңа қасыңызда отырған жоқ, дұрыс па? Сізге әрдайым басыңыздан былай тоқылдатып отырған жоқ. Сол себепті сіздер осы 8 күннің ішінде үйренетін боласыздар. Өздеріңізге өздеріңіз мотиватор болып үйренетін боласыздар. Мен сіздерге соның барлығын үйрететін боламын, қыздар. Сосын психология. Яғни, жаңа айтып жатырмын ғой, әрдайым позитивті жүру керек деп, әрдайым жақсы нәрсе ойлау керек. Вот сонда ғана сіздердің жаңағы арықтау процестеріңіз тез жүреді. Мысалы айтайық та, қандай жағдайда салмақ тұрып қалады. Егер сіз жаңағы әрдайым ұйқыңыз тыныш болмаса, иә, әрдайым түні бойы стресста, мысалы, стресс болып, түні бойы ұйықтамай, немесе түні бойы баламен ұйықтамай, иә, баланы емізем дейсіз, тұрасыз, балаңыз түнде ұйықтамайды, күндіз ұйықтайды, дәл сондай жағдайда, ал сізде күндіз ұйықтауға шамаңыз жоқ, немесе мүмкіндігіңіз жоқ деген сияқты. Соның барлығын біз жаңағы жайлап дұрыстайтын боламыз. Яғни, түнгі ұйқыңызды ретке келтіру үшін біз балаңыз жаңағы, сіз балаңыздың ұйқысын бірінші дұрыстауыңыз керек, иә? Сосын барып, сіздің де ұйқыңыз дұрысталады деген сияқты. Не үшін бала түнде ұйықтамайды деп ойлайсыздар, қыздар? Көбінесе, мына жатырда жатқан кезде анасы түні бойы жаңағы телефонды ұстап, иә, көңілінің барлығы телефонда болып, немесе түнде ұйықтамай, түннің ортасында ұйықтап, сондай жағдайлар егер болған болса, немесе қазір де сондай жағдайлар сізде болып жатқан болса, иә, түнде ертерек ұйықтамайтын болсаңыз, жаңағы сіздің сүтіңіз арқылы балаға беріледі ғой, иә, бүкіл нәрсені бала сезеді. Сол арқылы да дәл сол сияқты бала да түнде сіз сияқты жүргісі келеді, ұйықтамайды да. Ал жаңағы күндіз ұйықтап алады. Сіздің күндіз ұйқыңыз келіп жүреді, сосын сізде стресс пайда болады, салмақтың қосылуы пайда болады, салмақтың тұрып қалуы пайда болады, және де гормондық өзгерістер пайда болады ағзаңызда. Оның барлығы дұрыс емес күнделікті сіздердің жағы. Мен мысалы өзім салауатты өмір салты дәрігері ретінде сіздерге айтып жатырмын да, сіздердің өмірлеріңіз салауатты емес та, күнделікті жаңағы жеген тамақтарыңызда, күнделікті жасап жатқан жұмыстарыңызда, иә, күнделікті мысалы ұйқының нормасын орындап жатқан жоқсыздар. Мысалы айтайын сіздерге, түнгі 10 мен 2-нің арасында ұйықтаған адам күні бойы ұйықтағанмен тең. Ол адамның ұйқысы әрдайым жаңағы көңіл күйі көтеріңкі болып жүреді солай. Жаңағы өйткені ұйқысы сергек оның. Ол түнгі сағат 4-те тұрып алса да, ол күні бойы өзін сергек сезіне алады, солай жүре алады, қыздар. Дәл сол сияқты сіздер де балаларыңызды ерте жатқызуға әрекет жасаңыздар, иә, ерте жаңағы өздеріңіз телефонды тастаңыздар, оннан кейін өздеріңіз ұйықтасаңыздар, балаларыңыз да жай-жай солған қалыптасады, солай үйренетін болады. Міндетті түрде, қыздар, осы 8 күндік марафонда жаңағы психология түрлі-түрлі мен сіздерге әдістерді беремін. Соның барлығын оқу арқылы, түсіну арқылы күнделікті мен сіздерге еще аудио жіберіп отыратын боламын, иә, түсіндіріп қалай жасау керек, не істеу керек, жаңағы өзіңізді қалай күту керек, иә, күнделікті мысалы бет күтімі болсын, күнделікті шаш күтімі болсын, күнделікті дене күтімі, иә, барлығын мен осы 8 күннің ішінде сыйдыратын боламын, қыздар. Сіздер үшін барлығын бір марафонға жинадым. Барлығын тек етін ғана беретін боламын. Ешқандай жаңағы сапырып отырмаймын да әңгімемді. Тек керек нәрсені, сіздерге пайдалы нәрсені ғана беретін боламын осы микс марафонында, қыздар. Егер қатысатын болсаңыздар, еш өкінбейсіздер. Менің білімімнің барлығын дерлік сіздер алатын боласыздар осы 8 күннің ішінде, қыздар. Сосын байқасаңыздар, менің парақшамды ашып қарасаңыздар, былай көтерсеңіздер, жаңа ПП тамақтар бар. ПП тамақтарды негізі мен видео рецепт ретінде жинап, иә, мен көбінесе оларды сатам, өзім сатам. Бірақ бұл марафонда оның барлығы сіздерге тегін берілетін болады, қыздар. Осы 8 күннің ішінде сол видео рецепттер, қалай дұрыс тамақтану керек, қалай дұрыс тамақты дайындау керек, иә, мысалы ПП салаттарды қалай дайындау керек, ПП жаңағы таңғы асты қалай дайындау керек, оның барлығы осы марафонда үйретілетін болады. Алдағы уақытта сіздерге ешқандай диетологтың қажеті жоқ болады. Өздеріңіз бір рет үйреніп аласыздар, түсініп аласыздар, ары қарай осыны өздеріңіз алып кететін боласыздар, қыздар. Сосын бұл жерде мен жаңағы ПП торттар, яғни салмақ қоспайтын торттар, алда мерекелер келе жатыр, қыздар. Алда осы мерекелерде сіздер жаңағы срыв жасап қоям ба деп қорқасыздар ғой. Срыв жасамау үшін ПП торттар дайындап жасап
соны жесеңіздер болады. Өте дәмді қыздар. Барлығы қарапайым кәдімгідей торт сияқты дәмі сондай болады. Бірақ ол ПП жағы ұндардан, ПП майлармен, иә? ПП жағы ешқандай ішінде қанты жоқ, бірақ сондай дәмді болып шығады барлығы. Оның барлығын мен осы марафонда беретін боламын сіздерге, қыздар. Тегін, оның барлығы тегін болады сіздер үшін. Өйткені сіздер осы микс марафонына қатысатын болсаңыздар, 8 күннің ішінде барлығын сыйдыратын боламыз, қыздар. Сосын, қыздар, жаңағы марафонға қатысып жатқан қыздар, я, міндет түрде сіздер вакуумды үйреніп аласыздар, толықта үйреніп алатын боласыздар. Бұл марафонда жаңағы мен сіздерге барлығын түсіндіріп өтетін боламын, сосын жаңағы өздеріңіз ұстанып, я, ары-ары алып кететін боласыздар, еш қиналмайтын боласыздар. Мысалы айтайық та, мен жаңағы өзім күнделікті сіздермен бөлісетін боламын, қандай тамақтарды жеймін, я? Қандай мысалы айран айтып жатамыз ғой, айран ПП, айран деген қандай, ПП йогурт деген қандай, я? Дәл сол сияқты соның барлығын сіздерде осы марафонда түсіндіретін боламын. Яғни йогуртты сатып алғанда да сіздер құрамына қарауларыңыз керек. Составында ешқандай жаңағы қант, я, қант алым, немесе қандай да бір химический айтамыз ғой, дәм беруші, дәмдеуіштер ішіне қосылмауы керек. Вот сондай сіздер тамақтарды күнделікті қолданып жүрулеріңіз керек. Егер таңғы асты іше алмайтын болсаңыздар, өздеріңізбен бірге ПП таңғы астарды жаңағы бір жерден алып, сатып алып, мысалы да, мысалы мен айтайыншы, я, мен кейде уақытым болмай қалады да, мысалы қараңыздар, мына қандай фирма, қазір айтамын сіздерге, фирмасын білмейді кем. А, нәтиже, міне, нәтиже деп көрініп тұр, я, мына жерде, нәтиже, міне, завтрак. Но мен осындай завтракты өзіммен бірге жұмысқа алып кетем, екен мен үлгере алмайым, да? Үлгере алмайым. Сол үшін таңертең көбінесе осындай завтрактар дайын. Мына жерде дайын. Бұл жерде, мына еще халал. Мына знак көріп тұрсыздар, е? Мен бұндай халалға міндет түрде мән берем, екен менің отбасым, мен, барлығымыз біз дұрыс тамақтануымыз қажет. Сіздер де дұрыс тамақтануларыңыз қажет. Өздеріңіз жаңағы алдағы уақытта, я, міндет түрде дұрыс тамақтанып жүрсеңіздер, сіздерде ешқандай ауру деген нәрсе болмайтын болады. Ертең қартайған соң да беттеріңізде ешқандай әжім болмайтын болады. Шынымен де күнделікті дұрыс тамақтанып, жаттығуды жасап, күнделікті жаңағы шакты жүріп, биді билеп, дұрыс тамақтануды ұстанып жүретін болсаңыздар, өздеріңізді әрдайым жас сезінетін боласыздар. Сіздердің ағзаларыңыз жас болып тұрады. Өйткені сіздердің ағзаларыңызда жаңағы артық токсин жоқ, артық шлак жоқ, артық су жоқ, артық тұз жоқ. Сіздердің ағзаларыңыз тап-таза. Вот дәл сонда сезімде жүретін боласыздар алдағы уақытта да. Шынымен де, егер осының барлығын сіздер үйреніп алатын болсаңыздар. Міне, осылай завтрактарды аламын. Сосын мына жерінде мына былай жазылған. Дұрыс тамақтану үшін керемет. Оқы, көрініп тұр ма сіздерге? Дұрыс тамақтану үшін керемет. Міне, идеально для правильного питания. Осы таңғы асты мен өзіммен бірге алып кетемін. Сосын сұрайды, жаңа қандай айран ішсек болады деп. Міне, менің өзім күнделікті ішіп жүретін айраным, я. Бұл ешқандай реклама емес, қыздар, мен магазиннен сатып алам. Міне, халал. Міне, 1%-тік айран, я. Бұның фирмасы, бұл да нәтиже екен, міне, нәтиже. Көрініп тұр ғой сіздерге, я. Осы жаңағы нәтиженің маған өзінің өнімдері өте қатты ұнайды. Өйткені күнделікті қолдануға өте ыңғайлы, және де ешқандай бұл жерде артық ештеңе жоқ. Қараңыздар, протеин. Протеин деп сіздерге көрініп тұр ма, мына экран терісінше болған соң сіздерге дұрыс көрінбеуі мүмкін. Мына жерде протеин тұр. Міне, ақуыз дейді. Белок. Сіздерге керек мына айранның ішінде керекті күнделікті жаңағы ақуыз бар, яғни белок. Мына жерде протеин бар, яғни ол да белок. Көбінесе жаңағы артық мышечная массаны өсіру үшін, я, спортсмендер көбінесе осы протеинді ішеді. Протеинді не үшін ішеді? Өйткені ол протеин деген бізде ақуыз, белок. Белокты сіздер күнделікті тағамнан ала алмаған соң, жаңағы жұмыртқадан немесе тағы да бір қандай да бір сүт өнімдерінен ала алмаған соң, осындай порошоктарды ішіп жатады. А сіздерге егер осындай жаңағы протеині бар айрандар, я, 0-1%-тік айрандар ішетін болсаңыздар, сіздерде беттеріңізге жаңағы угрепрещи деген нәрселер бар ғой, шықпайтын болады. Өйткені бұның майлылығы өте аз. Не үшін мен осындай аз майлылығын аламын? Өйткені менің бетім проблемный кожа. Менде ондай майлы жаңағы тамақтарды жейтін болсам, сразу беттерімде прыщиктер пайда болады, я. Соның барлығы қызарып, беттерім жаман болып кетеді.
міндетті түрде дұрыс тамақтанған адамның беті тап-таза болады, қыздар. Және де артық салмақ қосылмайтын болады. Дәл сол секілді сіздер де алып қолданып жүрсеңіздер болады. Бірақ жаңа құрамына міндетті түрде мән берулеріңіз қажет, қыздар. Сосын, қыздар, жалпы детокс, я, детокс жайлы айтып өтсем. Детокстың қандай пайдасы бар? Детокста сіздер бастапқы 3 күнде ПП тамақ қолданатын боласыздар. Сосын ары қарай міндетті түрде смузилер дайындайтын боламыз. Өзім видеосын сіздерге беретін боламын. Ол жерде бетті жаңағы осы детокстан өткен қыздар, я, беттері кәдімгідей тазарады. Өйткені адамның асқазаны тазарса, адамның беті де тазаратын болады. Сосын мына шашым көп түсіп жатыр деген қыздар, сіздерде де жаңа шаш түсуі жайлап бәсеңдейді. Өйткені осы детокс арқылы сіздер керекті дәруменнің барлығын өздеріңіз қабылдайтын боласыздар күнделікті жаңа продуктылар арқылы. Қыздар, маған сұрақ болатын болса, мына жерде сұрақ белгісі тұр ғой, соны басып, сол жерге жаңа сұрақтарыңызды қоя беріңіздер, жауап беремін. Міндетті түрде жаңағы ешқандай сіздерде проблемаларыңыз болмайды. Шашпен, денемен, терімен барлығы өз қалпына келетін болады. Бүкіл ағзаны тазарту ғой, жалпы детокс деген очистка, бүкіл ағзаны тазарту, қыздар. Сосын, мына жерде онша қатты көрінбепті, міне, детокстың қандай жағы өзінің плюсиктары бар, я? Детокс бетіме қара дақ көбейіп кетті деп айтатын адамдар. Не үшін бетке қара дақтар көбейеді? Өйткені, бірінші, проблема асқазанмен. Сіздерде асқазанда проблема болатын болса, я, дұрыс емес тамақтанатын болсаңыздар. Немесе асқазан жаңағы язва, панкреатит, гастрит деп айтып жатамыз, асқазанның жарасы деп айтып жатамыз. Немесе өтіміздің толғаны деп айтып жатамыз, я. Соның барлығы осы бетке алып жаңағы бүкіл проблеманы асқазан бетке шығарады. Бетіңізден ақ көруге болады сіздің қалай дұрыс тамақтанасыз ба, дұрыс тамақтанбайсыз ба. Дұрыс тамақтанатын адамның беті жалтырап тұрады. Беті тап-таза, аппақ, прям әдемі қараған кезде сүйкімді болып тұрады ондай адамдар. Денесінде де артық май жоқ, артық ештеңе жоқ. Өзінің қалыпты күнделікті жаңағы салмағы, я, мысалы қарапайым, мысалы менің бойым 1.73 болатын болса, менің салмағым қазір 60. 60-59 солай. Ол мен үшін өте керемет, идеальный вес. Ал дәл сондай салмаққа жету үшін сізде күнделікті дұрыс тамақтанып жүруіңіз қажет, қыздар. Оның барлығын осы микс марафонда мен сіздерге үйрететін боламын, қыздар. Сосын тері аурулары, яғни қандай да бір сіздерде теріде, я, бөртпелер пайда болатын болса, аллергия болатын болса, оның барлығын осы детокс арқылы тазалап шығамыз міндетті түрде. Сосын басым жиі ауырады, шай ішпесем басым ауырады деп айтатын қыздар бар, я? Сіздерде сондай ма, қыздар? Егер бар болса, мына жерде жүрекшені басып кетсеңіздер, басым жиі ауырады, шай ішпесем басым ауырады, немесе міндетті түрде жағы ыстық тамақ жемесем басым ауырады деген қыздардың барлығын іші асқазаны токсиндар толып қалған сіздердің асқазандарыңызда, оның барлығын міндетті түрде шығаруымыз қажет. Осы детокс марафонында да бастапқы 2-3 күнде осылай бастарыңыз ауырады, ары қарай уже үйреніп кетесіздер. Дұрыс тамақтануға үйренесіздер, асқазанды тазалауға үйренесіздер. Алдағы уақытта сіздерге жаңағы мысалы да, енді біреу конфет әкеп қоятын болса, торт әкеп қоятын болса, сіздер уже оған қарап тұрып, спокойно одан отказаться ете аласыздар, бас тарта аласыздар ондай тағамнан, егер осы детокстан өтетін болсаңыздар, қыздар. Сосын детоксты кімге жаңағы, я, енді вакуумды айтайын сіздерге, я, жалпы вакуумды кімге жасауға болады? Яғни көп қыздар айтады, Гүлбала ханым, менде спираль бар, мен вакуум жасауыма бола ма дейді. Әрине жасауымызға болады, неге болмасқа, еткені бетіп қарасақ көп әйелдерде, я, мысалы 3-тен 2-сінде сетіп алатын болсақ, я, осындай спираль бар. Барлығы егер осы үшін вакуум жасамай жүрген болса, онда барлығының қарны, іштері, я, қамыр сияқты салбырап жүретінеді. Ал олай істеп жатқан жоқ, барлығы да вакуум жасап жүр, барлығы біледі вакуумды. Бірақ ең бастысы, сіздер дұрыс жасап үйреніп алатын болсаңыздар, ертең мына іштеріңіз тез-ақ кетіп қалатын болады, қыздар. Ең бастысы дұрыс демалуды, қай кезде демді шығаруды, қай кезде демді жаңағы ішімізге ауаны толтыруды, я, соның барлығын біз осы вакуум курсында үйренетін боламыз. Сосын разрывсыз босанған әйелдер болатын болса, я, сіздерге бірден жаңағы вакуум жасап кетуге болады. Ешқандай месячный, еш нәрсе сіздерге кедергі болмайды. Жаңағы бастапқы бірінші күнде мысалы да, енді сондай жаңағы менструация келген кезде ауырсыну күні ғана жасамасаңыздар, кейінгі күндері жасай берсеңіздер болады. Егер қаласаңыздар, қаламасаңыздар, кеткен соң да жасасаңыздар болады. Оның ешқандай жаңағы сіздердің ағзаларыңызға зияны жоқ, қыздар.
месячныйды ешқашан өздеріңіздің бастарыңызға отырғызып алудың қажеті жоқ қыздар. Ол келет кетет. Көп айтады, месячный келген кезде менің тәтті жегім кеп тұрады деп айтады. Дәл сонда сіздерде де бар ма қыздар? Сіздерде сөйтіп айтасыздар ма? Ол күні жаңағы попостауға бола ма деп сұрап жатады менен. Әрине болады қыздар, оның ол не бопты, келет кетет, ол ештеңе емес, ол табиғи құбылыс, иә? Дәл солай қабылдауларыңыз керек сіздердің де. Дәл сол сияқты ешқандай тәтті жемейтін боласыздар. Жаңа өздеріңіз жегілеріңіз келмейтін болады осы марафоннан соң. Сосын 14-65 жас аралығындағы барлық әйел азаматы қатыса алады. Егер 14 жасқа дейін, неге 14 жастан, еткені 14 жасқа дейін сіздерге вакуумның түкте қажеті жоқ қой. Еткені сіздерде артық салмақ та жоқ, мысалы айтқанда. Ол 14 жасқа дейін сіздердің гормондарыңыз өз қалпында тұрады. 14 жастан кейін бастап гормонның жағы өзгерісі пайда болады. Сол кезде гормондық өзгерістер, иә, жағы айтамыз ғой, подростковый возраст дейміз балаларда, иә. Вот сондай жағдайда көбінесе қыздар, иә, жаңа іштері шығып кетуі мүмкін, артық салмақ пайда болуы мүмкін. Сол үшін де 14 жастан алып отырмын. Ал уже 65 жастан ары қарай сіздерге жасаудың қажеті де жоқ. Сосын, жаңа ішін кетіргісі келетін, иә, босанған соң іштері қалып қойған әйелдер болады ғой. Соның барлығын өз қалпына келтіргісі келетін, жинағысы келетін сондай қыздар болатын болсаңыздар, онда осы микс марафонына қатыссаңыздар болады. Жақсы нәтиже міндетті түрде сіздерге мен шығарып беретін боламын қыздар. Сосын, эрозиясы бар қыздар, сіздерге де жаңағы жасауға болады. Оның ешқандай зияны жоқ. Тек пайдасы болмаса, вакуумның ешқандай зияны жоқ. Опущение матки деп жатамыз, иә? Ол не үшін болады? Өйткені сіздер вакуум жасамайсыздар, иә? Адам босанған соң міндетті түрде ішін жинап, вакуум жасап жүретін болса, онда сіздерде ондай проблема алдағы уақытта болмайды. 10 бала табыңыздар, опущение матки сіздерде болмайтын болады, қыздар. Осыны әрдайым есте сақтап жүріңіздер. Енді микс марафоны қараңыздар. Менің жалпы ПП марафоным 1 айлық 5000 теңге. Білесіздер, иә, 5000 теңге. Детокс марафоны 2000 теңге, вакуум марафоны 2000 теңге. Торттарым бар. Отдельно сатылатын 1000 теңгеден, иә, ПП тамақтарым бар, оларды да 1000 теңгеден. Жалпы алғанда мен бүкіл марафондарымның бағасы негізі 12000 теңге. Бір айға мен осылай 12000 теңге бір адамнан алып отыра алам. Бірақ сіздер үшін алдағы ораза келе жатыр, иә, сол үшін мен сіздер үшін скидка жасағым кеп отыр. Осы микс марафонын, иә, акциямен 24 сағаттың ішінде сіздер егер төлем жасайтын болсаңыздар, сіздер үшін 1999 теңге қылып қойдым. Бірақ мен бұл марафонға көп қыз алмаймын, қыздар. Максимум бір 20-25 қыз ғана аламын. Одан артық адам маған қажет емес. Өйткені осы қыздардан мен бірінші нәтиже шығарып алайын, сосын ары қарай көре жатармыз, иә? Дәл сол марафонға, осы микс марафонына егер қатсам дейтін болсаңыздар, міне, мына жерде реквизитті жазып қойдым. Осы номерге 2000 теңгелеріңізді жібересіздер, иә, 1999 теңгелеріңізді. Сосын мына WhatsApp номеріне чекті жібересіздер. Кім бірінші үлгерді, кім осы 20-25 орынды алып қалды, сол қыз ғана қатысатын болады. Қалған қыздарды қоспаймын, ренжімеңіздер, иә. Қыздар толама, болды, группа жабылады, артық қызды ала алмаймын, қыздар, ренжімейсіздер. Тек сіздердің 24 сағат уақыттарыңыз ғана бар. Егер осы микс марафонына қатсам, барлығында алғым келіп отыр, барлығын үйреніп біліп, осы артық салмақтан құтылсам екен деп отыратын болсаңыздар, шынымен де осы марафонға қатысып, жақсы нәтижеге жете аласыздар міндетті түрде. Алда еткені наурыз келе жатыр, осы наурызға дейін минимум 5 килограмм салмақ тастайтын боласыздар, қыздар. Егер сұрақтарыңыз болса, мына жерде мен сұрақтарды көріп отырмын. Мен қазір осы сұрақтарға жауап берейін, сосын комментарийді ашам, иә. Разрывпен босанғандарға жасауға бола ма дейді. Қыздар, разрывпен жасалған босанған қыздар, сіздер разрыв жаңағы 40 күндеріңіз өтеді ғой. Вот сосын ғана жасасаңыздар болады, ал оған дейін жасауға болмайды. Ол өте қауіпті, қыздар. Бағасы қанша микстің дейді? Қыздар, сіздер үшін бағасы 1999 теңге. Тек 24 сағат қана уақыттарыңыз бар. Уақыт кетіп жатыр, қыздар. Ертең сағат 8-де бұл ешкім төлем жасай алмайды. Бұл микс бір ақ рет келеді.
Осы тақырып дұрыс болар дейді. Я, дұрыс айтасыз, Мейір ханым. Бұл тақырып барлығына да өте ауқымды. Қазіргі таңда барлығы дұрыс тамақтануға әрекет етіп жатыр. Қазір барлығы мына жағы пандемиядан соң, осы жағы вирустан соң, я, коронавирустан соң барлығы уже қорып қалған. Ең басты дұрыс тамақтанып жаңағы артық аурудан құтылсақ екен, артық майдан құтылсақ екен. Өйткені білесіздер, артық салмақ ол тек қана салмақ емес қой. Ол ертең аяқтарыңызда варикоз пайда болуы мүмкін. Жүректеріңіз май басып, жаңағы қан қысымы көтеріліп кетуі мүмкін, иә? Білесіздер, иә, оның барлығын. Және де мына жаңағы көп несе жас қыздар, иә, жас әйелдер, енді тұрмысқа шыққан әйелдер осы артық салмақтың кесірінен жүкті бола алмай жүр. Өйткені оларда гормондық өзгерістер бар. Дұрыс емес тамақтанғаннан артық салмақтан гормондық өзгерістер өте көп кездеседі қыздар. Немесе мына маткасы, трубасы, иә, барлығы май басып кеткенде бітеліп қалған. Сондай да жағдайлар болады. Оның барлығын көп қыздар, менде қатысқан көп қыздардың нәтижесі өте керемет. Гүлбала ханым деп ана мен жүкті болдым, неше жылдан бері армандап жүретін деген қыздар өте көп. Олар өздерінің нәтижесімен бөлісіп жатыр. Міндетті түрде олар мен де сіздермен бөлісетін боламын алдағы уақытта қыздар. Сондай бір бақытқа сіздің де жаңағы ие болып қалуыңыз әбден ғажап. Өйткені вакуум жаттығуының өзі, иә, матканың жаңағы жұмыс жасауын қалыпқа келтіреді. Вакуум жаттығуын жасайтын адамда ешқашан запор деген проблема болмайтын болады. Өйткені вакуумнан бүкіл асқазанды жоғары қарай көтереді ғой. Сол кезде жаңағы асқазан ішек жұмысы жақсарады да, сіздерде артық қалып қойған жаңағы артық шлактарыңыз, токсиндарыңыздың барлығы былай асқазаннан жаңағы үлкен дәретте шығып кететін болады қыздар. Тағы да сұрақтарды көрейін, өте көп сұрақтар екен мына жерде. Бетті немен тазартып жуу керек? Әжімдерге қарсы жаттығулар айтсаңыз дейді. Қыздар, міндет түрде осы микс марафонда мен әжім туралы міндет түрде айтатын боламын. Қалай құтылу керек, қандай маскалар жасау керек? Барлығын осы микс марафонда айтылады. Егер шынымен де әжімнен құтылғыңыз келсе, осы марафонға қатысыңыз, өкінбейсіз. Кесерова, мына жерде сұрағы көрінбейді, мен былай оқи салайын, иә. Кесерова болғаныма 3 ай болды дейді. Маған жасауға бола ма вакуум дейді. Қыздар, кесерова болған қыздар, сіздерге 6 айға дейін ешқандай жаттығу жасауға болмайды. Әрдайым есте сақтап жүріңіздер. Сіздерге дұрыс тамақтануға болады, бірақ ешқандай жаттығу жасауға болмайды. Шыдаңыздар, 6 ай өтсін, іштеріңіздің жаңа жіптері қалпына келсін, сосын барып жасасаңыздар болады. Қаншадан марафон дейді. Қыздар, мына жерде бағасын жазып қойдым, қараңыздар. Сізге Алла жар болсын дейді. Үлкен рахмет. Ең бастысы сіздерге пайдалы болса болғаны қыздар. Қыздар, асқазан ауырған адамға диет астауға бола ма дейді. Қыздар, асқазан ауырған адамға диет астасаңыз, ертең одан бетер асқынып кетеді асқазандарыңыз. Сіздер дұрыс тамақтануларыңыз керек, бірақ ешқандай диет астауға болмайды сіздерге. Ешқандай, мысалы, бір ай бойы күрішпен де диет астауға болмайды, бір ай бойы айранмен де, немесе алмамен де, там, огурцы, иә, мысалы, қиярмен де сіздерге диет астауға болмайды. Өйткені біз бірінші асқазанды дұрыстап алуымыз керек. Дұрыс тамақтану арқылы асқазанды ретке келтіріп алуымыз қажет. Сол арқылы алдағы уақытта сіздерде асқазандарыңызбен проблема болмайды қыздар. Енді мен комментарийларда қосайын, иә, тез-тез сұрақтарыңызды қойып жіберіңіздер, сосын включить мен қостым. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Сосын қыздар, бұл марафон тек бір ақ рет болады. Алдағы уақытта белгісіз, өйткені мен осыдан бірінші нәтиже көруім керек. Сосын ғана алда ойлап көреміз. Егер қатысам, егер жаңағы 22 наурызға дейін шынымен де арықтағым келеді деп отсаңыздар, өкінбейсіздер, 2000 теңгеге сіз ештеңе де сатып ала алмайсыз. Бір күнде сіз минимум 5000 теңге ақша құртасыз, дұрыс па? Бір магазинге барып келіңізші, нан аласыз, май аласыз, сүт аласыз, сосын бүкіл жаңағы 5000 теңге просто так жоқ болып кетеді. Ойлаңызшы, сіз мына бір марафонға қатысып қаншама мәлімет аласыз, қаншама нәрсе үйренесіз, сол арқылы ертең болашақта өзіңіздің бала шағаңызды
өзіңіздің отбасыңызды осы дұрыс тамақтануға үйретесіз да, сіздерде бұндай артық салмақ, артық ауру деген проблема болмайды, қыздар. Әрдайым бақытты өмір сүретін боласыздар. Бұл жаңа психологиялық міндет түрде мен сіздерге айттым ғой, түсіндіретін боламын, үйрететін боламын, иә. Сол арқылы да сіздерде өмірлеріңіз 180 градусқа айналып өзгеретін болады. Жақсы жаққа өзгеретін болады, қыздар. Әрдайым өздеріңізді бағалап үйренетін боласыздар осы марафоннан соң, қыздар. Вакуум қанша дейді. Қыздар, вакуумда, детокста барлық осы марафонның ішіне кіреді. Бағасы 1999 теңге. Емізілулерге қатысуға бола ма дейді. Әрине қатысуға болады, қыздар. Сіздерге вакуумда жасауға болады, дұрыс тамақтануға да болады, шақта жүруге болады, жаттығуда жасауға болады. Әрине қатыссаңыздар болады. Қазірден бастап сіздер дұрыс тамақтанатын болсаңыздар, ертең сіздердің балаларыңызда бұндай проблема болмайтын болады, қыздар. Сұрақтарыңыз бар ма, қыздар? Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар, мен жауап берейін, е? Менің күнделікті жағы айтып жатамыз қой, детокс деп, е? Мен қараңыздаршы, мен үйге жағы өзімен алған айран, бұл да айран. Көріп тұрсыздар ма, мына жерде детокс деп жазылып тұр. Детокс, е? Бұл да нәтиженің. Жалпы, шынын айтайын, нәтиженің жаңа продукциясы басқа продукциядан қарағанда мың есе өте табиғи, нағыз дұрыс тамақтанам деген қыздардың барлығы нәтижеден, егер шынымен де қолданатын болсаңыздар осы продукцияны, е? Өздеріңізге жаңағы детокс та бар ішінде, бүкіл витаминдер бар, мына жерде витамин Е деп жазып қойыпты, сіздерге көріне ма? Витамин Е деп мына жерде жазылып тұр. Керек витаминдеріңіздің барлығын осы детокс жаңағы нәтиженің продукциясынан асаңыздар болады, қыздар. Срок годности бұда ұзақ болмайды, 7 күн ғана болады. Сол себепті осы 7 күн екені білсеңіздер, қандай да бір продукцияны алған кезде, я, жаңағы бір айдан, мысалы, асып кетеді, өте көп сақталатын продукциялар өте көп. Ондайларда міндет түрде ішінде қоспа болады, өйткені қандай да бір натуральный продуктаны сақтау үшін бір аптадан артық сіздер сақтай алмайсыздар, тез ашып кетеді. Мысалы, мынаны міндет түрде жаңа тоңазытқышта сақтау керек. Ал былай қойып қоятын болсаңыз, бір күннің ішінде бұл ашып кетеді, уже қолдануға болмайды, қыздар. Дәл сол сияқты сіздерде алдағы уақытта қолданатын болсаңыздар, я, жаңағы міндет түрде пакеттерінде 7 күннен артық сақталмау керек. Қандай продукция болса да, мысалы, мына тағам болатын болса да, жаңа бұда да 7 күннен артық сақталмайды. Дәл солай сіздерде қолданып жүрсеңіздер болады, қыздар. Нәтиженің фирма ма дейді? Я, қыздар, фирмасы нәтиже, оны сіздер мына Инстаграмнан нәтиже жаңа милк деп па жазасыздар, сол жерде шығады. Мен нақты білмеймін, есімде жоқ. Мен өзім обычный жаңа неден алам. Магазин бар ғой астымызда. Сол магазинға түсемін де, осы нәтиженің продукцияларын көп қойып қояды. Сол жерге бітіп қараймын да. Жаңағы продукцияның несі өте қолайлы және де қарапайым. Онда артық ешқандай қоспалар жоқ. Өте ыңғайлы, жеңіл. Бұның барлығы жеңіл. Сіңеді және де өте көп ішінде дәрумендері бар екен. Мен соған көзім жетті өзімнің. Бойым 1.63 дейді. Қанша килограмм болуым қажет дейді. 50 шақты килограмм болуыңыз қажет. Қолдың айранын ішуге бола ма? Егер қолдың айранын сіз ішетін болсаңыз, иә, оның майлылығы өте көп, білесіз. Оны жаңағы қолданған кезде бірден бетіңіз жаңағы бүртпелер шығып кетеді, қызарып әртүрлі сондай нәрселер шығып кетуі мүмкін. Сол арқылы да сіз майлы жаңағы айран ішкен кезде міндетті түрде қолдың айраны болатын болса, мысалы, бір стакан қолдың айраны мен бір стакан суды араластырып, солай ішсеңіз болады. Сонда сізге бетіңізге еш нәрсе шықпайтын болады, қыздар. Гүлбала ханым дейді, жолдасымда артық салмақ өте көп дейді. Сіздің менюіңізді эффектісі қаншалықты екен, қосымша не істесем болады дейді. Сіз өзіңіз менің марафоныма қатысасыз, сіз өзіңіз күйеуіңізге менің марафонымдағы менюді дайындап беретін боласыз. Шынымен де салмақ тастайтын болады. Бірақ мен марафоныма ер адамдарды алмаймын. Тағы қандай фирмалардікін алуға болады? Қыздар, білмеймін мен. Мен өзім осымен ғана қолданат кем, да, шынымен де. Менде көп продукциялары бар. Мен сыр алам ғой, мысалы, да? Міндет түрде халал екеніне жаңағы көзім жету керек. Мен тек халал знак бар ма, ала берем. Өйткені мен халал болса, алам да, ол қалай дайындалды мән бермеймін, өйткені мен ары қарай уже Аллаға тапсырам. Өйткені мен бұл знакты көрдім, қабылдадым. Бұны халал деп ойладым, я өзім. Ары қарай уже
жаңағы өзім қолданып жүргендіктен уайымдамаймын да, ол жағынан ол халал емес па, халал ма, өтірік таңба ма, оған мән бермеймін. Қай күні басталады дейді қыздар? 14 күні басталады. 14 айттым ғой, бір ақ күн уақыттарыңыз бар, 24 сағат қана уақыттарыңыз бар. Мына жерде уже төлем жасап жатыр, жоғарыда маған тың-тың-тың кеп түсіп жатыр қыздардың ақшалары. Жансая ханым, Тоғжан ханым, құттықтаймын сіздер микс марафонына қосыласыздар. Міндетті түрде қазір мен осы прямой эфирден соң барлықтарыңызды қосып шығатын боламын. Рахмет дейді. Кармешім детокс бола ма дейді. Қыздар, жоқ. Егер сіз емізетін болсаңыз, балаңыз қосымша тамақ жейтін болса, иә, балаңыз жаңағы жемістерден іші өтпейтін болса, онда детокс жасасаңыз болады. Ал егер балаңыз кіп кішкентай болып, тек емізетін болсаңыз, онда болмайды. Бірақ сіз осы марафонда жаңағы ПП менюді ұстанатын боласыз. Болды, иә, қыздар, артық микс марафон деген не дейді? Микс марафон деген міне, қазір көрсете салайыншы сізге. Міне. Көрініп тұр ма? Микс марафон деген, яғни бүкіл марафондардың жиынтығы. Былай айтқанда, жағы сок барлық марафонның еті деп айтсам да болады, иә. 30 күндік ПП меню беріледі. Ол жерде міндетті түрде детокс меню беріледі. Вакуум курсын өзім жасап сіздерге көрсететін боламын. Дәл солай сіздер де жасасаңыздар, іштеріңіз мүлде болмайды. Қыздар, менің ішім мүлдем жоқ. Менің ішім мүлдем жоқ. Дәл осындай. Мен мысалы, мен де босанғанмын, менің де балам бар, иә, бірақ менде артық салмақ та жоқ. Енді қалай көрсететінімді сіздерге білмеймін. Артық салмағым да жоқ. Өзімнің жағы идеальны весімді жүрмін, өзіме өзімнің көңілім 100%, 200% толады, дәл сол сияқты сіздерде жүргендеріңіз қалаймын. Мен де қатысамын дейді, я маған төлем жасап атыр қыздар, келіп жатыр қыздар, тек 20-25 қана орын бар, нақты қатысам десеңіздер, тез-тез төлем жасап, чектарыңызды жіберіңіздер, мен реквизитті тағы бір көрсетіп жіберейін, я қыздарға. Міне қыздар, скрин қып тез-тез алып алыңыздар. Күшті ғой дейді Салтанат ханым. Иә, әрине күшті. Неге сіздерге де дәл мен сияқты болып жүрмеске? Неге өздеріңізге сенімді болып жүрмеске? Неге өздеріңіздің жаңағы самооценкаларыңыз жоғары болып тұрмасқа? Менде барлығы идеальны ғой, дәл солай сіздерде де болатын болады. Өйткені мен дұрыс тамақтанамын, дұрыс продукцияларды қолданамын, дұрыс дәрумендерді қолданамын, дұрыс майды қолданамын. Сол арқылы менде ешқандай салмақ жаңағы қосып жатқан жоқпын. Мен отырған жоқпын ғой, өзім 100 кило болып алып марафон жүргізіп отырған жоқпын ғой, дұрыс па? Дәл сол сияқты. Егер адамның бірінші нәтижесін көру керек, адамның түр-әлпетінен қарап, шынымен де бұл адам өтірік айтып жатқан жоқ па деп түсіну қажет та. Сіздер де соны көріп, басқа адамдар мысалы марафон жүргізіп адам өзінің нәтижесі болу керек та, шынымен де арықтаған, немесе осы медицина саласында жұмыс жасайтын, иә, білетін дұрыс тамақтануды қалай дұрыс тамақтану қажет екен, соның барлығын біліп жаңа қатысуларыңыз қажет. Ал әшейін біреу айта салып, мен марафонға қатысып, мен саған үйретемін деп жай ғана өтірік менюді беріп қоя салу, ол дұрыс емес. Артық салмақтан надоел дейді. Иә, әрине. Барлығы сондай проблема мен жүр. Егер менің марафоныма қатысып жатқан қыздардың барлығының проблемасы бір, ол артық салмақ және де мына бет күтімі. Көп қыздарда тез қартаю процесі бар. Өйткені сіздер былай дұрыс жасауларыңыз керек те, әр бір жасаған жаңағы нелеріңіз, массаждарыңыздың барлығы дұрыс болуы қажет. Гормон дұрыс емес, сонда да азу мүмкін. Әрине мүмкін қыздар, сіздер дұрыс тамақтану арқылы гормондарыңыздың барлығын реттей аласыздар. Артық салмақ ол гормон, артық жаңағы дұрыс емес гормонға алып келеді қыздар. Сол, иә, болды, иә қыздар, артық жаңағы сұрақтарыңыз болмаса, мен марафонда жаңағы осы прямой тікелей эфирді аяқтайын. Сау болыңыздар, қатысып үлгеріңіздер. Микс марафоны 1990 теңге, ойлаңыздар, өте арзан. Негізгі бағасы 12000 теңге, да, сіздер соны не бәрі 1990 теңгеге алайын деп отырсыздар. Ертең кешкі сағат 8-де уже басталады. Бірақ күн уақыттарыңыз бар. Егер қатысам десеңіздер, тек 25 қыз ғана төлем жасап, мына WhatsApp номерге чектарыңызды жіберіңіздер. Мен сіздерді бірден топқа қосып, уже түсіндіретін боламын қыздар. Аман сау болыңыздар барлықтарыңыз.